Саламатсыз ба. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Кіріспе. Жаңа заманның бас кезіндегі Европаның саяси қоғамдық дамуы. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Бірінші сұрақ. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы курсының тарихнамасы. Екінші сұрақ. Алғашқы кезеңдегі ұлы географик ашулардың салдары, алғашқы құрлану, жаңа сауда жолдарының экстенсивті түрде пайдалану. Келесі сұрақ. Батыс пен шығыс арасындағы дәстүрлі сауданы дамыту, буржуазия тобының қалыптасу және олардың билік үшін талас тартыстағы ролі. Жалдамалы еңбек күшіне сұраныстың артуы. Келесі сұрақ. Жер-жерлерде буржуазиялық революциялар орын алуы. Ел өмірлеріне капиталистік қатынастарын етене ену қарастырылса, екінші кезеңде қоғамдық саяси және мәдени дамудың ерекшеліктері айқын көрініс тапты. Осы дәріс тақырыптың төрт сұрағы. Дәрістің мақсаты – білімділік. Курстың пәні, міндеттері және маңызына курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім біліктілікті қалыптастыру. Дамытушылық – студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Тәрбиелік – Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихи туралы деректер мен тарихнамасына сипаттама, туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихи курсы экономикалық, әлеуметтік, саяси және идеологиялық жоспарда күрделі тарихи процестерді, сонымен қатар саяси экономикалық және әлеуметтік ойлардың негізгі бағыттарын мәдениет және ментальдік құрамында қарастырылды. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы қоғамдық дамудың негізгі концепцияларымен таныстыру және негізгі күрделі еңбектері жөнінде мәлімет ұсынады. Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы курсы бойынша жаңа тарих екі кезеңге бөлінеді. Біріншісі 1640-1870 жылдар. Бұл деген индустриалды қоғамның қалыптасу мен нығаю кезеңі. Екінші кезең 1870-1918 жылдары. Алпауытты капитализмнің пайда болу кезеңі. Жер-жерлерде буржуазиялық революциялар орын алады. Ел өмірінде капиталистік қатынастар енгізіледі. Ал екінші кезеңде қоғамдық, саяси және мәдени дамудың ерекшеліктері айқын көрініс табады. Жаңа дәуірде халықаралық қатынастар жаңа кезеңге аяқ басты. Жаңа дәуірде егеменді мемлекеттер пайда болып гүлденді. Олар Европаның және басқа дүние бөлігінің бет-бейнесін анықтады. Мемлекет аралық қатынастарға түрлі қоғамдық факторлар – идеологиялық, экономикалық, ішкі саяси, тағы басқа да әсер етті. Өркениет дамып, прогресс болған сайын халықаралық қатынастарды жаңа сапаға ие болды. Әлемдік сауданың өрлеуі, транспорт және байланыстың дамуы, мемлекеттік мүдде, табиғи шекара, ұлттық егемендік, ұлттық құқығы және тағы басқа концепцияның қалыптасу мен таралу халықаралық қатынастарын дамуына әсер етті. Осы жаңа заман кезінде. Жаңа дәуірдегі халықаралық қатынастар саласындағы тарихнаманың табыстарын қорытындылары.
«Сыртқы саясат кітапханасы» деген сериясымен 1941-45 жылдары шыққан «Дипломатия тарихының» бірінші және екінші томдарында қорытындылады. Жинақ 16-шы ғасырдан 1919 жылы Версаль келісіміне дейінгі кезеңдегі жалпы тарих процестегі дипломатияның орнын, сол кезеңдегі халықаралық қайшылықтардың негізгі тізбегін көрсетуге, түрлі елдердің дипломатиялық қызметін әдістермен қабылдауларын басты тұлғаларды анықтауға арналған. Бұл жинақтың қарастырып деректер мен материалды табуға болады. Бұл деген бірінші сұрағымыз Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихи курсының тарихнамасы. Суретте көрсетілген осы курс бойынша оқулықтар. Келесі жаңа дәуір қарсаңына 30 жылдық соғыс кезіндегі халықаралық қатынастарға тарихнамада ғалым Ивониннің жаңа дәуірдегі европалық дипломатияның бастаулары кітабы, Вайнштейннің Ресей мен және 30 жылдық соғыс, Поршневтің 30 жылдық соғыс және оған Швеция мен Москва мемлекетінің кірісуі, және оның Франция, Ағылшын революция және 17-ші ғасырдың ортасындағы европалық саясат еңбектері арналған. Құрметті студенттер, суретте осы пән бойынша оқулықтар көрсетілген. Жаңа замандағы халықаралық қатынастар либерализм идеяларының таралуында, капитализм дамуында және индустриаланудың табысқа жетуінде маңызды рөл атқарды. Академик Тарленнің 1965 жылы жарық көрген батыс европалық мемлекеттердің отарлық саясатының очерктері 15-ші ғасырдың аяғы, 19-ші ғасырдың басы деген еңбегі отарлық империялардың құрылуынан бастап 4 ғасырға жуық уақыт ішіндегі ірі европалық отарлық державаларын қалыптасуына мен дамуын сипаттайды. Бұл деген кітаптар жаңа кезеңге жататын тарихнамалар. Келесі тарихнаманы айтқанда, Европада Наполеондық цабостардың кейінгі жағдай қасиетті одақтың реакциялық мәні және Венгрия конгресіндегі ұлы державалар арасындағы герман мәселесіне байланысты туған қайшылықтар. Ғалым Зактың құжаттар көптеп келтірілген Англия және герман мәселесі. Келесі кітап «Монархтар халықтарға қарсы» деген кітабында. Наполеонды жеңген елдер арасындағы күрделі қайшылықтарды, Ресей мен Ұлы Британия және Францияның арасындағы қатынастарды талдауға ғалым Сироткиннің «Екі дипломатияның дуэлі» деген кітабы арналған. Виноградовтың «Ұлы Британия және Балқан» Вена конгресінен Қырым соғысына дейін кітабы арналған. 19-шы ғасырдың 20-30 жылдардағы орыс-француз қатынастардың зерттеуге Орликтің «Ресей және 1830 жылғы француз революциясы» кітабы арналған. Алдыңғы қатарлы «Ресей және 19-шы ғасырдың бірінші жартысындағы революциялық Франция» деген еңбектері арналған. Келесі сұрағымыз алғашқы кезеңде ұлы географиялық ашулардың салдары. Алғашқы қорлану жаңа сауда жолдарын экстенсивті түрде пайдалану. 17-19 ғасырларда халықаралық қатынастардың жүйесі қалыптаса бастады. Ол өз өрісіне барған сайын Европа құрлығының басты аймақтарын және шоғырланудың түрлі дәрежесіндегі батыс жартышылар, таяу шығыс, Африка, Азия мен Океания елдерін тартты. Европа, әсіресе оның батыс елдері, бұл жүйенің орталығына ретінде болды. Бірте-бірте дамудың ішкі және сыртқы факторының өзара әрекеті күрделене түсті. Әлемдік ауқым ала бастаған жүйенің шеңберінде үлкен, ұлы және кіші мемлекеттердің метрополия мен отарлығын жіктелсе күшейе түсті. Ұлы географиялық ашулар
Улы географиялық жаңалықтар. 15-ші ғасырдың соңы мен 17-ші ғасырдың ортасы аралығында Европалық саяхатшылардың жаңа жерлерді, құрлықтар мен аралдарды, мұхиттар мен теңіздерді, аса маңызды теңіз жолдарын ашу кезеңі. Бұл кезең тарихқа ұлы географиялық ашулар заманы деген атпен енді. Батыс Европа елдерінде 15-ші ғасырдың бірінші жартысынан феодалдық құрылыс ыдырауға бет алды. Ірі-ірі қалалар дамып, еңбек құралдары жетілдіре, ірі кәсіпорындар пайда болып, тауар өндіру артты, сауда ұлғайды. Ақшаның маңызы күшейіп, сауданың одан әрі дамуына себепші болды. Теңге соғы үшін алтын күміс металдарына деген сұраныс артты. Өндіріс заттарын көп өндіру үшін арзан шикізат керек болды. Қазіргі үндістердің бабалары осыдан 25-30 мың жылдан бұрын Беринг бұғазы шығысқа арқылы Азиядан Америка құрлығына келген. Өткен ғасырда басталған Америка халықтарының тарихын зерттеу үндістердің таға таңға жайып әлемін, олардың ежелгі мемлекеттерін және өздеріне тән мәдениетін ашты. Христофор Колумб, итальян саяхатшысы. 1451-1506 жылы өмір сүрген. 1492-1504 жылы испан королінің жарлығымен 4 рет зерттеу экспедициясына қатысты. Нәтижесінде Америка құрлығына барып, Сарагос теңізін, Сан-Сальвадор аралдарын ашты, Куба жағалауын зерттеді, бірақ ол жерлерді Үндістан жағалаулары деп қателесе отырып, ол солай атады. Келесі саяхатшысы бізде Васко да Гама, португалдық саяхатшы. Еуропадан Үндістанға баратын теңіз жолын алғашқы болып ашты. Бұл деген құрметті студенттер картада көрсетілген Васко да Гаманың Фернан Магелланның саяхаттары. Келесі саяхатшы Америка Веспуччи, итальян теңізшісі. Оңтүстік Америка жағалауына зерттеу жүргізді. Нәтижесінде бірінші болып ол жерді жаңа әлем деп атады. Содан кейін бұл елдер жерлер Америка атынан Америка деп атап кетті. Америка Веспуччи құрметіне Америка деп аталды. Келесі саяхатшы бізде португалдық теңізші Магеллан. Желкенде қайықпен жер жүзін айналып шықты. Қазіргі таңда Магеллан бұғазы деп аталады. Географиялық ашудың нәтижелері. Географиялық ашулар сауданың бұрын болып көрмеген дәрежеге ұлғаюына себепкер болды. Жеке материктің арасында байланыс орнап, дүниежүзілік сауда өріс алды. Ұлы географиялық ашулар отарлардан тоналап алынған бағалы заттар, көпестер, банкерлер аса дамыған Европа елдерінің ірі кәсіп орын иеленің қалталарына түсті. Географиялық ашулар жаңа отарлық басқыншылық Европа тауар өндіруді жеделдетуге біршама ықпал етті. Алайда Американың, Азия мен Африканың халықтары үшін бұл отарлық езгігі түсудің бастамасы болды. 17-ші ғасыр ерте және дәуір кезеңі. 16-17 ғасырлар Европалық халықтарының өміріне саяси, экономикалық, дін, мәдени салада үлкен өзгерістер әкелді.
Ал олар халықаралық қатынастар мен сыртқы саясатының мәнін, сипатын жаңартты. Орта ғасырлар мен ерте жаңа дәуір мәйшісі 16-17 ғасырлар ұлы географиялық ашулар мен алғашқы отарлық жаулап алушылық кезеңі болып саналады. Жаңа дүниенің ашылуы Үндістанға, оңтүстік шығыс Азия жерлеріне жаңа теңіз жолының ашылуы Европалық дүние туралы жаңа түсініктерін қалыптастырумен бірге Европалық мемлекеттердің геосаяси мүдделерін де өзгертті. Бір жағынан қалған әлемге қарсы тұра алатын біртұтас Европаның қалыптасуына басталды, екінші жағынан ұлы географиялық ашулар белсенді халықаралық байланыстарын дамуын ынталандырды. Келесі сұрағымыз, батыс пен шығыс арасындағы дәстүрлі сауданы дамыту, буржуазия тобының қалыптасу, және олардың билік үшін талас тартыстығы ролі жалдамалы еңбек күшіне сұраныстың артуы. Капиталистік қатынастардың даму деңгейі мен қарқыны тұрақтылығы бұл мемлекеттердің халықаралық саясаттағы жетістіктерін анықтап отырды. Осыған байланысты Германия, Италия, Англия, Испания бір-бірте үстемдігін жоғалтып, Англия, Франция, Голландияға орын берді. 16-шы ғасырда Европада конфессиялық жағдай дін мүлдем өзгерді. Реформация нәтижесінде герман жерлері Швейцария, Англия, Дания, Швеция, Норвегия, құрама провинциялар республикасы католиктік дүниеден бөлінді. Германияда және Францияда көптеген 10 жылдықтар бойы діни соғыстар болды. Католиктер және протестанттық елдердің қарсы тұру пайда болды. Бұл деген жаңа замандың белгілері. 16-шы ғасырдың екінші жартысынан испан король екінші Филипп протестантизмді тұншықтырып, бүкіл Европада католицизмді қалпына келтірді мақсат еткен саясат жүргізді. 16-шы ғасырда Европада негізгі мемлекеттер арасында қайшылықтардың басты ошақтары қалыптасты. Бұл мемлекеттер өз арасындағы қарсы тұруларға басқа мемлекеттерді, оның ішінде европалық саясатта ролін аз мемлекеттер тартып, көп жақты жанжаларға айналдырды. Англия мен Испания арасындағы отар үшін қайшылықтар болды. Оның белгілі көрінісі 1588 жылы испандық жеңілмейтін армаданың күйреуі болды. Келесі Нидерландының Испанияға қарсы тәуелсіздік үшін күресі. Келесі алғашқы отарлық империялар Португалия мен Испания арасындағы бәсекелестік те өшпеді. Франция мен Англия арасындағы европалық істердегі отар үшін күрестегі бәсекелестік болды. Келесі османдық фактор. Осман империясын Европаға қауіпі. Бұл барлығы жаңа заман белгілері. Келесі сұрағымыз жер-жерлерде буржуазиялық революциялы орын алу, ел өмірлеріне капиталистік қатынастар ену қарастырылса, екінші кезеңінде қоғамдық саяси және мәдени дамудың ерекшеліктері айқын көрініс тапты. 17-ші ғасырдың соңынан бастап отарлық экспансия жолына алғаш түскен Голландия болды. Отарлық империялардың құрылуы 17-18 ғасырларға жатады. Құрметті студенттер, суретте испан колониалдық империясы бірінші отарлары көрсетілген.
солтүстік американдық отарларды тәуелсіздік үшін күресі және халықаралық қатынастарға тигізген ықпалы. 1775 жылы солтүстік Америкада Атлант мұхиты жағалауындағы ағылшын отарлары пайда болды. 1783 жылы Версаль келісіміне қол қойылды. Ақыш әскерін бас қолбасшысы Джордж Вашингтон басқарып, 1775-77 жылдары соғыс жүргізіліп, тәуелсіздік декларациясы қабылданды. Құрметті студенттер, суретте Томас Джефферсон, американдық мемлекет қайраткерлері, қайраткері осы тәуелсіз декларациясын шығарып жазған қайраткер. Сонымен, Европа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихында соңғы кезеңі бұл деген бірінші дүниежүзілік соғыс болды. 20-шы ғасырдың басында халықаралық жағдай құрт шиеленісіп, ірі мемлекеттер арасындағы бақталастық күрес күшейді. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары. Сіздің назарларыңызға, құрметті студенттер, ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Осымен дәріс тақырыбы аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.